Алматы қалалық денсаулық сақтау басқармасы медициналық қызметкерлердің біліктілігін көтеріп, білімін жетілдіру үшін шаһарда жоғарғы медициналық технологиялар бойынша білім беру орталығын ашты. Бүгін онда Балтық елдерінің жетекші дәрігерлері отандық мамандарға семинар өткізіп, шеберлік сыныптарын ұйымдастырды. Дәріс 4 бағытта 4-ші маусымға дейін жүргізіледі. Қаладағы ірі клиниканың 1000-ға жуық дәрігері қазіргі заманға мамандандырылған реанимациялық, жедел медициналық, акушерлік көмектермен сәби реанимациясы бойынша сабақ алады. Мен осы жедел жәрдем жүйесінде істегеніме 15 жылдай болды. Бүгін мінекей үлкен табыс, бізге Прибалтикадан, Латвиядан кеп үлкен практика көрсетіп атыр. Оған рахмет. Біз көптеген үйренбеген тәжірибелерімізді үйреніп жатырмыз. Осындай тәжірибе алмасу жиі болған дұрыс деймін.